Әрбір кәсіпкер үкімет тарапынан қарастырылған мүмкіндікті пайдалануы тиіс. Әсіресе жергілікті жерлердегі іскер азаматтарға атқарушы билік мейлінше қолдау көрсетуі керек. Үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы елдегі кәсіпкерліктің бәсекеге төтеп бере алатындай етіп дамытуды тапсырды. Бұл тұрғыда Алматы облысындағы іскер топ өкілдері өз пікірлерін білдіріп жатыр. На тарифтік саясат жөнінде көп мәселелер көтеріліп жатыр. Әрине, бұл келешекте өзіміздің елімізде бизнеспен кәсіпкерлікті дамытуға зор үлесін қосады деп ойлаймыз. Сонымен қатар кәсіпкерлер осы мүмкіншілікті пайдалану керек деп ойлаймыз. Егер біз энергия үнемдеуге мықтап кірсек, бұл көп мәселені шешер еді. Онда қосымша электр мен жылыту станцияларын салудың қажеті бола ма? Қазір олардың көбі көмір мен газбен жұмыс істейді. Соған сәйкес шығыны да көп. Сондықтан энергия үнемдейтін инновациялық технологияларды пайдалана отырып, қуат көзін өндіретін уақыт жетті. Ақтөбеде жас кәсіпкерлер мектебі жобасы іске асуда. Жоба аясында кәсібін жаңа бастағандарға арнайы семинар-тренинг ұйымдастырылады. 30 жасар кәсіпкер тәжірибелі мамандардан сабақ алып, бизнестің қыр-сырын үйренуде. Олар алдымен өз бизнес жоспарларын жасап, комиссияның алдында қорғап шығулары керек. Комиссия құрамында кәсіпкерлер мен екінші деңгейлі банктердің өкілдері болады. Үздік үш жоспар жалғасын табады. Өңірлік идеялар жәрмеңкесіне қатысып, кейін оларға арнайы грант беріледі. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жастардың идеялары әртүрлі. Соның ішінде сауда-саттық, қызмет көрсету саласы мен өндіріске қатысты жобалар көп. Молодежь достаточно активна и приходит. Жастар өте белсенді қатысуда. Мұндай семинарды екінші рет өткізіп отырмыз. Олардың идеяларын қолдап, барынша ақыл кеңес айтамыз. Бизнес жоспарлары көңілге қонымды болса, оны неге іске асырмасқа? Сондықтан бірнеше үздік жоспарды таңдап аламыз.